Түркістанда егілген тау көшеттерін көгерту үшін жаңа мекеме құрылды. Енді қаладағы жаңадан отырғызылған өскіндерді жасыл Түркістан мемлекеттік мекемесі күтіп баптайтын болады. Ал осы уақытқа дейін қаланың абаттандыру ісімен айналысып келген Түркістан тазалық енді тек шаһар тазалығына жауап береді. Бақтиярдың таңы қаланың кіреберісіндегі ағаш көшеттерін суарумен басталады. Ол қасындағы сергегеу күнне мыңдаған түп жас көшеттердіге су құйып түбін тазалайды. Суарудың да өз тәсілі бар. Айтуынша әр ағаштың түбіне бір құйғанда шамамен 40 литрдей су құяды екен. Сөйтіп жүріп күнне мыңдаған талды суарып үлгереді. Жастайынан табиғатқа жаны жақын. Жан қаланың көркеюіне өзінің үлес қосып жатқанына қуанады. Біз сауа бар, иә. Көгертеміз, осы қаланы көгертеміз, солай қаласа. Азында жетте шығамыз. Несіне қарай ғой, ыстық күндері алтыда шығамыз, ерде үстінде болады. Қазір салқын просто жаңбыр, жаңбыр кезде су неғып жатырық, суарып жатырық бәрін түгел. Қалдырмаймыз, жақсылап суарып жатырық. 40 литрдей кетеді ғой, талдың бір ұясына да. 4 шелектей, 5 шелектей кетеді, сондай кетеді. Негізінде Түркістанды жасыл қалаға айналдыру ісі өткен жылы басталды. Тарихи шаһарды талды өлкеге айналдыру үшін былтыр күзде 40 мыңнан астам тал көшеттері отырғызылды. Ол жұмыс биыл да жалғасты. Қазір облыс орталығындағы көшелердің бойы ағаш көшеттеріне толы. Енді сол өскіндерді өсіру үшін жаңа мекеме құрылып отыр. Негізінде біздің климатқа Түркістан қаласының өзі шөлді шөлейтті белдеуді орналасуына байланысты біз ыстыққа, біздің климатқа бейімді ағаштарды барынша отырғызуға күш саламыз. Барынша көктеп тұр. Енді 100% көктеу деп айта алмаймын. Енді 80-75% ағашы көктеп көгеріп тұр деп есептеймін. Айтып өтейік, жаңадан құрылған мекеме қала ішіндегі көшеттерді күтіп баптайды. Ал қаланың кіреберісі мен шаһар маңындағы республикалық маңызы бар жолдардың жиегіне егілген ағаштарды өңірдегі әрбір аудан өз бақылауына алған. Түркістан қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Нұрдин Ысқақов, Дидар Әубәкірұлы, Тұран Ньюс.